42 айында Бразилия елінде паралимпиада ойындары жалауын желбіретеді. Ал ержүректілік, сабырлық, күш-жігер осы додада анық көрінбек. Өйткені бұл пауэрлифтингпен айналысатын спортшылардың бойынан табылатын қасиеттер. 4 жылда бір рет болатын бәсібек жарысқа пауэрлифтингішілеріміз қызу дайындық үстінде. Қазіргі уақытта Раушан Койшыбаева, Гульбану Абдыхалыкова және Вадим Дукарт Алматыда оқу-жаттығу жиынында жүр. Наурыз айынан бері паралимпиада ойындарына дайындалудамыз. Бәрі жоспар бойынша өтуде. Алматыдағы оқу-жаттығу базасында спортшыларға барлық жағдай жасалған. Жарысқа дейін осы жерде жаттығамыз. Тамыз айының басында текеліге барып дайындығымызды пысықтаймыз. Спортшыларды физикалық және психологиялық тұрғыда барынша дайындап жатырмыз. Койшыбаева пауэрлифтингпен 2010 жылдан бастап шұғылданады. Қазақстанның бірінші дүркін чемпионы 2000 жылы омыртқа жарақатын алған бірінші топтағы ерекше жан. Аз уақытта көп нәтижеге қол жеткізген спортшының ендігі арманы олимп шыңын бағындыру. Үш баланың анасы бұл мақсатқа жету үшін тынбай еңбектенуде. Паралимпиада ойынына лицензия алмай былай қатысқан адамның өзі арманы көп па адамның, спортшының ең үлкен арманы осы деп ойлаймын. Өте осы шанс маған түскеніне қуанамын, өйткені ол оңайлықпен келе қойған жоқ маған. Ал Гульбану Абдыхалыкова спортпен шұғылдануды 98 жылы бастаған. Арбаға таңылған ол пауэрлифтингпен 2005 жылдан бері айналысады. Бапкерлері Гульбанудың бүгінгі күні нағыз бабында екенін айтып отыр. Паралимпиадада отандасымыз елу келіде өнер көрсетеді. Жеңіп келуге, жеңіспен ең арманымыз, жеңіспен қайтқанға ең бастысы біздің елбасымыздың халықтың үмітін ақтағанға. Пауэрлифтингте шеберлігі шыңдалған Вадим Дукарт алғашқы алтын медалін 2003 жылы иеленген. Араға жылдар салып тәжірибесі толысқан Вадим Бразилияда намысты қолдан бермейтіні хақ. Жерлесіміз Рио төрінде 97 келіде сынға түседі. Үш спортшының арманы паралимпиада ойындарының жүлдесі. Біз өз тарапымыздан Артур Тамицкий шәкірттерінің дүбірлі додада жеңіс тұғырынан көрінуіне тілектеспіз.